біз мемлекеттік сатылым қағидаттарын және субъектілерін анықтадық енді мемлекеттік сатып алу әдістерін қарастырайық мемлекеттік сатып алу бірнеше әдіс бойынша жүзеге асырылады бірінші байқау яғни ашық байқау алдын ала квалификациялық іріктеуі бар байқау екі кезеңді үрдісті пайдаланатын байқау екінші аукциондарда үшінші баға ұсыныстарын сұрату төртінші бір көзден алу бесінші тауар биржалары арқылы өткізілмеген мемлекеттік сатып алу бойынша бір көзден алу әдісі және тікелей шарт жасасу арқылы бір көзден алу әдісі өнім жеткізушілерді анықтаудың бәсекелестік тәсілдері емес екендігіне назар аударғым келеді онда неден бастау керек бірінші сізге сатып алу порталында яғни мемлекеттік сатып алу самұрық қазына сатып алу алаңы надлык рейстрінде бәйтерек және тағы сол сияқты алаңдарға өнім жеткізуші ретінде тіркелу қажет өнімді жеткізуші ретінде қалай тіркелу туралы егжей тегжейлі ақпаратты порталда жарияланған келесі қадамдық нұсқамалық бойынша таба аласыз екіншіден порталды пайдаланғаныңыз үшін қажетті соманы төлейсіз 2019 жылдың қаңтарынан бастап мемлекеттік сатып алу порталын пайдаланғаныңыз үшін сатып алу порталында жарияланған тарифтер бойынша төлем алынады тариф сатып алу көлемі яғни шектеулі көлем тендерге қандай баға сегментінде ойнайтыныңызды жоспарлауға байланысты үшіншіден мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыру ережелері бар оған сәйкес өнім жеткізуші бір қатар әрекеттерді орындауы атап айтқанда құжаттарын сканерлеп электронды құжатты электрондық депозитарийға жүктеуі тиіс мемлекеттік сатып алу саласындағы электрондық депозитарий мемлекеттік сатып алудың веб порталында толтырылатын өнім жеткізушілердің жұмыс тәжірибесін растайтын мәліметтер мен құжаттар жүктелген мәлімет базасы құжаттарды жүктеу үрдістерін жүзеге асырған соң сіз өзіңізді қызықтыратын сатып алуды таңдап оны сатып алу әдісіне жіті назар аударыңыз сіз өтінішіңізбен қоса жүктейтін құжаттар саны сатып алу әдісіне байланысты сіз таңдап алған сатып алу байқау аукцион арқылы болса тапсырысты қамтамасыз ету үшін қаражат салу керек кепілдік қаражат банк кепілдігі немесе төлем құжаты түрінде болады мемлекеттік сатып алу туралы заңда байқауға қатысу үшін енгізілген кепілдікті мемлекеттік сатып алуды ұйымдастырушылар өнім жеткізушіге қайтармайды ондай жағдайлар бірінші байқаудың жеңімпазы болып анықталған өнім жеткізуші мемлекеттік сатып алу туралы келісімшарттан жалтарған жағдайда екінші мемлекеттік сатып алу туралы шарт жасасқан байқаудың жеңімпазы байқау құжаттамасында белгіленген талаптарды және мемлекеттік сатып алу туралы шарттың орындалуын жасау мерзімін қоса алғанда тиісінше орындамаған жағдайда баға ұсыныстарын ұсыну кезінде сіз заң шығарушы демпингке қарсы шаралар қолданғанын түсінуіңіз керек соған сәйкес қатысушы ұсынған баға шекті мәннен төмен болса демпинг деп танылады демпингтік баға дегеніміз мемлекеттік сатып алу ережелерімен анықталған шекті мәннен төмен қатысушы ұсынған баға дегенмен сіз шекті мәннен төмен баға ұсынсаңыз онда өнім жеткізуші келісімшарттың орындалуын қамтамасыз етумен қатар демпинг деп танылмайтын ең төменгі рұқсат етілген бағаның төмендетілген сомасына тең соманы қосады тапсырысты қалыптастырып оны қолтаңбаңызбен бекітіп алдын ала нәтижелерді күтесіз ұйымдастырушылар сіздің тапсырысыңызды сәйкес емес деп тапса уайымдамаңыз өзіңіздің тапсырысыңызды алдын ала кіру рұқсаты хаттамасында көрсетілген сатып алу талаптарының мерзімінде сәйкестендіруге уақытыңыз болады сатып алу рәсімдерінің нәтижелері кез келген адам көре алатын жиынтық хаттамада көрсетіледі егер сіз өзіңіздің атыңызды немесе Се, компанияңызды сатып алу жеңімпазы қатарынан көрсеңіз бұны сізге берілген бонус деп танысаңыз болады сатып алымда ұтылып қалсаңыз уайымдаудың қажеті жоқ сіздің басқа сатып алымда тапсырыс берушімен келісімшартқа отыру мүмкіндігіңіз бар тапсырысты кепілдендіруге кеткен қаражатыңыз қысқа мерзім ішінде өзіңізге қайтарылады сонымен қатар байқау немесе аукцион әдісімен сатып алу үрдісімен қатар баға ұсыныстарын сұрату арқылы сатып алымдар болады баға ұсыныстарын сұрату арқылы сатып алудың шығыны аз себебі тапсырысты қамтамасыз ету үшін қаражат енгізбейсіз және жеңілдетілген әдіс бойынша жүзеге асырылады ондай сатып алымдары көптеген растайтын құжаттарды қажет етпейді ал өнім жеткізуші ұйымдастырушының техникалық сипаттамасымен танысып өз бағасын ұсынады оған қоса техникалық сипаттаманы мұқият оқып шықпай және ойланбай әрекет етсеңіз компанияңызды тәуекелге немесе жағымсыз жағдайға ұшыратасыз көпшілік әдетте тапсырыстарды асығып толтырып төменгі бағаны көрсетіп сатып алудың жеңімпазы атанады ал нәтижесінде келісімшарт талаптарын орындау мүмкін болмағандықтан немесе оған қолтаңба қоймай мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушылардың реестріне енгізіледі мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушылардың тізіміне енгізілген жеткізушілердің мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп тану туралы сот шешімі заңды күшіне енген күннен бастап 24 ай ішінде мемлекеттік сатып алуға қатыса алмайды ойланбай жасалған әрекеттердің құқықтық салдары айқын білінеді жосықсыз қатысушы деп танылған тұлға іс жүзінде самұрық қазынаның ережелері бойынша келген сатып алу ұлттық банкінің мемлекеттік сатып алулардан шығарылады сондықтан техникалық сипаттамада көрсетілген талаптарды алдымен мұқият зерттеп компанияның қаршылық жағдайына нұқсан келтірмеу үшін өзіңіздің күшіңізбен ресурстарыңызды жіті ескеруіңіз қажет